Өзгеде ақпарат. Халықаралық еңбек ұйымы Қазақстанның бастамаларын қолдайды. Әсіресе бірінші шілдеден бастап біздің елде күшіне енетін отбасының цифрлық картасы жобасы көптің көңілінен шыққан. Женевада өтіп жатқан ұйымның 11-ші сессиясына Қазақстан делегациясы қатысы жатыр. Жиында жаңа стандарттар бекітіліп, қарар қабылданады. Қазақстанның халықаралық еңбек ұйымына мүше болғанына биыл 30 жыл. Осы уақыт ішінде елімізде Біріккен ұлттар ұйымының тұрақты даму мақсаттарына қол жеткізу, әлеуметтік еңбек саясатын халықаралық бірлестік стандарттарымен үйлестіру және әлеуметтік әріптестікті нығайту бойынша көп еңбек атқарылды. Ұйымның 11-ші сессиясында делегациямызды бастап барған еңбек және халықты әлеуметтік қорғау бірінші вице-министрі осы туралы баяндады. За прошедший год Республика Казахстан. Кейінгі бір жылда Қазақстанда заңға бірқатар өзгерістер енгізілді. Олар мәселен ұжымдық еңбек дауларын реттеуге бағытталған. Посткеңестік кеңістікті алғаш рет біздің елімізде әлеуметтік кодекс ретінде жаңа кодификацияланған актілер қабылданды. Бірінші вице-министр саладағы жаңалықтармен де бөлісті. Бірінші шілдеден бастап елімізде отбасының цифрлық картасы атты жоба іске қосылады. Ол 9 миллион отбасының әл ауқаты деңгейін анықтауға мүмкіндік береді. Жоба аясында жұмысынан айырылып, не еңбекке жарамсыз болып қалған жағдайда оларға әлеуметтік қолдау көрсетіледі. Один из социальных рисков, который может быть, это потери кормильцев. Отбас мүшелері асыраушысынан айрылып қалуы мүмкін. Осындай жағдайда мемлекет тарапынан төлемдер жасалады. Бұл бюджеттен бөлінетін ақша. Оның үстіне әлеуметтік сақтандыру қорда жәрдемдеседі. Нас очень радует то, что профсоюзы нашли в себе силу. Қазақстан өнеркәсіптік мемлекет. Сіздерде ірі зауыттар бар, мұнай өңделеді. Сол себепті сіздерде еңбек қауіпсіздігі, әлеуметтік қорғау, кәсіподақтардың жұмысы өзекті мәселелердің қатарына жатады. Біз халықаралық нормалармен конвенцияларды бекітеміз, оларға Қазақстан да қосылып отыр. Қазақстан халықаралық еңбек ұйымының 25 конвенциясын бекіткен, соның ішінде бірлестіктер еркіндігінің құқы туралы құжатта бар. Ол жұмыс беруші мен қызметкерге өз құқықтарын республикалық, сондай-ақ жергілікті деңгейде іске асыруға мүмкіндік береді. Әлеуметтік әріптестік заң жобасында, сол заң жобасы аясында соның диагностикасын, анализін жасауға әріптестерімізбен Қазақстанда жаңа халықаралық еңбек ұйымымен бірге сол жұмысты бастап кеттік. Жұмысшы мен жұмыс берушілер арасындағы талдауларды халықаралық стандартқа енгізу, сол жобалардың халықаралық деңгейге жеткізу жобасында біз жұмыс берушілер жаңағы бизнестің атынан біз өз ойымызды жеткізіп отырмыз. Сессия барысында халықаралық еңбек ұйымының өкілдері өз ұсыныстары мен стандарттарын іске асыру бойынша техникалық қолдау көрсетуге әзір екендерін жеткізді. Жұлдыз Атагелдиева, Жанат Эрнст, Жомарт Ахметов, Хабар 24, Швейцария, Женева.